Армыстыр қадірменді көрермендер, эфирде қоғамдағы түйткілді мәселелерді ел назарына жеткізетін мезгіл хабары және оның кезекті жүргізушісі мен Айгүл Мырзағалиқызы. Бұл Көкшетаудағы Назарбаев зияткерлік мектебінің құрылғанына 10 жыл толмақ. Мерейлі мерекені оқу орны ерекше атап өтуді жоспарлап отыр. Яғни 10 қайырымды іс жасау көзделуде. Мәселен, мектеп ішінде робототехника көрмесін өткізу. Зеренді ауданы Дөңгілағаш ауылының мектеп кітапханасының қорын ұлғайту. Көкшетаудағы барлық мектеп оқушылары арасында спартакиада мен ақындар жарысын өткізу. Олай болса, біз бүгін Назарбаев зияткерлік мектебі директорының орынбасары Аян Алтынбековпен сұхбаттасып, білім ұшағының өткені мен бүгініне тоқталамыз. Аян Серікұлы, сәлеметсіз бе? Алғашқы сауалымыз: мектептің құрылғанына 10 жыл. Бұл анау айтқандай аз да көп те мерзім емес. Ендеше осы уақыт аралығында тәрбие мен білімнің ордасында қандай өзгерістер болды? Осы 10 жыл ішінде біздің бағдарлама, одан кейін бағалау системасы өзгерген болатын. Сонымен қатар барлығымыз білетініміздей, Назарбаев зияткерлік мектебіне 6 сыныптан оқушылар қабылданатын болатын. Осы аралықта конкурстық іріктеу форматыда бірнеше рет өзгеріске тап болды. Бұның бірнеше себептері әрине бар. Мысалы айтатын болсақ, 2009 жылдан бастап 2011 жылға дейін қабылданған оқушылар екі кезеңнен тұратын, профильдік пәндерден тест тапсыратын болатын бірінші кезеңде, ал екінші кезеңде алатын болсақ, жазбаша, физика және математика пәндері бойынша ашық түрде сұрақтарға жауап беретін тұғын. 12-ден бастап кіріктірілген оқу бағдарламасы, яғни пәнаралық байланыс, оның ішінде байланыс болған тұғын. Ал жуырда 2018 жылдан бастап біздің бағдарламамыздың аты өзгерген, NIS программ қазіргі таңда. Енді бағдарлама өзгергеннен соң оқушылардың деңгейін тексеру үшін конкурстық іріктеу форматы да өзгерген. 2012 жылдан бастап 2018 жылға дейін 6 жыл ішінде конкурстық іріктеу екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде математика және тілдер бағаланған болатын. Ал екінші кезеңде, яғни екінші күні, сандық сипаттамалар және кеңістіктен ойлау дағдыларын тексеру үшін екінші кезең тестілеу өтетін болды. 2009 жылдан бастап 2012 жылға дейін біз ең басында бірінші жыл жалпы білім беретін мектептерде бұрынғыдай бестік баға жүйесі болатын тұғын. Бір жыл сондай бағалау жүйесімен жұмыс істедік. 2010 жылдан бастап 2012 жылға дейін біз критерийге негізделген бағалау, критериалды бағалауға бағалау жүйесін енгізетін болдық. Ал 2012 жылы бұл критериалды бағалау жүйесін біз анализін жасап қарастырдық қайтадан. Енді қазіргі таңда бағалау жүйесінде бізде қалыптастырушы бағалау және жиынтық бағалау. Түсінікті. Енді әлгінде өзіңіз айтып өткендей, биылдан бастап жаңартылған білім беру бағдарламасы бойынша оқитын 6 сынып оқушылары 7 сыныпқа қабылдану үшін конкурстық іріктеуден өтпек. Енді осы мәселеге ойыссақ, білімділерді анықтайтын бәйге қай уақытқа жоспарланған? Өтініш осы жылы 19 қаңтарға дейін болады. Ал іріктеу конкурсы наурыздың 2-сі мен 3-і. Енді тағы да мен манағы конкурс жайында айтып шықтым, ол осы жылға дейінгі өзгерістер қандай болған. Осы жылы тағы да бір кішігірім бір өзгеріс бар. Ол бірінші күні математика мен сандық сипаттамалар тапсырады балалар тест түрінде, ал тілдерді біз екінші күні алатын боламыз. Өткен жылға салыстырғанда біз екінші күні өтілетін кеңістіктен ойлау дағдысын тексеретін тестті алып тастадық. Бұның себебі қандай? Біріншіден, оқушы тестті тапсырғаннан кейін математика және тілдерден оның
математика мен тіл бірінші күні, ал екінші күні манағы сандық сипаттамалар мен кеңістіктен ойлау дағдысын тексеретін тест. 40 күннен кейін нәтижелер белгілі болады. Қай оқушы республикалық комиссияның жіберілді, қай оқушылар жіберілген жоқ. Жіберілу критериясы біріншіден оқушы математикадан 400 ұпайдан 140 ұпай алу керек минимум. Бұл бір критерий. Екінші критерий сандық сипаттамалардан 300 ұпайдан 120 ұпай алу керек. Одан кейін жалпы ұпайды санаймыз. Яғни математика және тілдер. Ал манағы кеңістіктен ойлау дағдысының нәтижесі ол грантқа ие болу үшін ондай бір критерий болмаған. Бұл тест түрі. Те қана балалардың 7-ші сыныпқа түскеннен кейін бұл қан кеңістіктен ойлау дағдысынан 85%-дан жоғары алған балалар, бұл балаларға біз олимпиадада немесе ғылыми жобаларда қатысуға ұсыныс білдіреміз. Яғни бұл балалардың сондай бір қабілеттері анықтау үшін керек болатын тұғын. Ал енді осы жылдан бастап кеңістіктен ойлау дағдысын тексеру үшін біз оны алып тастадық. Аян Серікұлы, Назарбаев зияткерлік мектебі тәлім алушылар мен түлектеріне қандай мүмкіндіктер ұсыналады? Жалпы біздің түлектеріміз миссияға сүйенетін болсақ, біздің келешекке қандай түлекті біз шығарамыз. Бұл біріншіден біздің түлектер үш тілді жетік меңгерген оқушылар. Сыни тұрғыдан ойлай алатын, туған елдің тарихын жақсы білетін, өмір бойы үздіксіз білім алуға қабілетті оқушылар. Сонымен қатар бағдарлама негізінде бізде кейбір пәндер жалпы мектептерде өтілмейтін пән бар, мысалы жаһандық перспективалар және жоба жұмыстары. Осы пән арқылы оқушылар зерттеу дағдысын қалыптастырады. Яғни зерттеушілік қабілеттері мол. Одан кейін егер мысалы құндылықтарға сүйенетін болсақ, біздің оқушылар техно үш тілді меңгерген, одан кейін сыни тұрғыдан, сонымен қатар еңбек және шығармашылық, қазақстандық патриотизм деген құндылықтарға ие болады. Ашықтыққа, одан кейін академиялық адалдық осындай бойында сондай қасиеттер қалыптасады. Елбасы биылғы жолдауында Назарбаев зияткерлік мектебінің білім беру стандарттарын өзге де мектептерге енгізу керектігін айтқан болатын. Осы бағытта сіздер қандай жұмыс атқарып жатырсыздар? Ал қазіргі таңда бізде тағы да ведущий мектептер бар, партнерс мектептер бар, сонымен да жұмыс жасаудамыз. Яғни біз түрлі семинарлар өткіземіз, мастер-класстар өткіземіз, консультация жасаймыз, ата-аналармен кездесеміз, пилоттық мектептердің ұжымымен кездесеміз. Бұл іс-шаралар көбінесе каникулярлық, демалыс кездерінде өткізіледі. Өйткені ол үшін бізге адамдар керек, бос адамдар керек, яғни мұғалімдер. Біз мысалы айтатын болсақ, күзде жалпы білім беретін мектептер бізге келсе, осы Назарбаев зияткерлік мектебінің базасында өткіземіз семинарлар. Ал қысты күні мысалы біз керісінше пилоттық мектептерге барамыз. Сондай тығыз іс-шаралар өткізіледі. Жалпы осы іс-шараларда, регионалды семинарларда өткен жолы 1990 айында жуық шамамен 1000 мұғалім бізде семинарға қатысты. Шынайы сұхбатыңызға рахмет, Аян Серікұлы. Расында Назарбаев зияткерлік мектебі білімнің биігіне шығып, үш тілді қатар меңгеріп, алпауыт елдердің білікті мамандарымен иық теңестіруге мүмкіндік береді. Оған айтулы оқу орнының бүгінгі түлектері дәлел. Ал бүгінге осы әр мезгілдің өз айтары бар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.